біз мына Синай тауларының қасында жүрміз. Шарм Аль-Шейхтан 50 шақырым жоғары жүрген кезде мына Синай тауларын көруге болады. Синай тауларынан кейін осы жерде жергілікті бедуиндар өмір сүреді екен. Қазір біраздан кейін сол бедуиндардың үйлерін көреміз. Тау асуларынан төмен қарай өтеміз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Арабтардың түйелері екен, мына жерде бедуиндар дейді, бедуиндардың түйелері. Бір өркешті түйелер екен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мінекей, міне осы жердің жергілікті бедуиндары. Міне осы жердің жергілікті бедуиндары екен міне. Баяғы арабтардың осы ұрпақтары. Міне түйе осы олардың кәсіптері. Мінекей. Үстінде екі ашамай сақты не жасап қойып тер тоқым отырған қайлап. Осы түйелермен кәсіп жасайды екен. Бір өркеш түйелер шөгіп жатыр. Мінекей осыған саяхатшылар отырып біртіндеп қыдырады екен. Мінекей. Мынау сол арабтардың бұрынғы өздерінің ұлттық бұйымдары екен. Мына түйеге неған оюлап салған. Мінекей. Міне мыналар оюлаған өздерінің ұлттық осы геометриялық ою-өрнектермен түсірген екен. Как звать? Абдулла? Рахим? Ибрахим? А сен? Как? Атмо? Атың кім сенің? Симан? Сен? Жим, Ассаламу алейкум құрметті көрермендер. Мінекей біз сафари, арабтың сафари жерінде осы келатырмыз. Мынау Синай тауларының арасындағы құмды жер екен. Бұл баяғыдан, соны 7-ші ғасырдан бері қарай келатқан араб бедуиндарының тұратын жер екен. Міне сол араб бедуиндарының түйелерінде саяхаттап келатырмыз. Жергілікті халықтың осы кәсіптері, қазіргі кәсіптері осы екен. Түйе бағып, түйе асырайды.
Одан қалса осы жердегі туризмді дамытып, осы келген туристерді, саяхатшыларды осы түйеге отырғызып, өстіп саяхаттайды екен. Мысыр елінің мына Иордан жағындағы жерінде жүрміз. Табиғаты таулы жер екен. Таулы, құмды. Бұл жерде тұрғын халқы сол аяғы 7-ші ғасырдан бері келатқан бедуиндар екен. Бұрын кәсіптер көшпелі осы түйе шаруашылығымен айналысқан болса, қазір бұлар да осы түйемен айналысады екен, бірақ негізгі заманға сай осы туризмді дамытып, осы саяхатшыларды осы түйемен осылай аралатады екен. Ассаламағалейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ой, молодец. Мінекей мынандай өсімдіктер өседі екен. Мінекей мына бедуиндердің үйінде қонақтамыз. Мынандай қамыр нан жасайды екен, мынандай несі батырдың батыратын. Осы қонақтар сыйлап береді екен осыны. Ал бісмілләһир рахманир рахим. Дәмді екен. Мынандай асханасы екен. Құмды жердің арасында осындай асханалар сақталған екен. Міне отыратын орындық жасап қойып шет-шетіне көрпеше төсеп. Это и подчинение тростниковое получается путем отварения основного листа. Масло стоит египетском, его собирает, после сбора урожая получается сахар, еще этот густой сироп, который темнеет, и как раз лучше сладкий, поэтому будем брать глину. Едят глину руками, именно правыми и тремя пальцами. Глаз внизу просто либо рукой нельзя, либо если только правой рукой. Еще они едят со мной общей тарелкой. Это специально. Почему? Ближе к бараке. Две едят с одной тарелкой, чтобы была барака.